Осы ақылды кім үйренеді? Насихатты кім тыңдайды? Біреуі болыс, біреуі би. Олардың ақыл үйренейін, насихат тыңдайын деген ой болса, оларынға сайланыпты жүрмеседі. Олардың өздері де үздік кісіміз. Өздеріміз біреуге үлгі беріп, ақыл айтарлық біз деп сайланды. Өздері түзеліп жеткен, енді елді түзерлігі ақ қалған. Олар не қылып тыңдасын? Және тыңдайын десе де қолы тие ме? Басында өзіндік жұмысы бар. Ұлығымымызға жазалы болып қаламыз ба? Елдегі бұзақыларымызды бүлдіріп аламыз ба? Немесе халқымызды бүлдіріп аламыз ба? Яки өзіміз шығындап, шығынымызды толтыра алмай қаламыз ба деген ебіне қарай біреуді жетілтейін деп, біреуді құтылтайын деген бейнетінің бәрі бір басында. Қолы тимейді. Байлар, олар өздері де бір күн болса да дәулет қонып, дүниенің жарымы басында тұр. Өзінде жоқта малымен сатып алады. Көңілдері көкте, көздері аспанда. Адамдық, адалдық, білім, ғылым еш нәрсе малдан қымбат демейді. Мал болса, Құдай тағаланы да паралап алуға болады дейді. Оның діні Құдайы, халқы жұрты, білімі, ары ұяты жақыны бәрі мал. Ол сөзді қайтып ұқсын. Ұғайын десе де қолы тие ме? Ол малды суармақ, тойғызбақ, саудасын жиғызбақ, күзеттірмек, бақтырмақ, ұры-бөрі қыс, суық сұғанақ солардан сақтанбақ, солардан сақтарлық кісі таппақ, олардың бәрін жайғастырып, аяғын алып келгенде, мақтанға орналастырғанша қашан. Қолы тимейді. Ал енді ұры залым сұмсырқия өздері де тыңдамайды қой. Анша мұнша қой жүнді қоңырқайлар күнін де көре алмай жүр. Аналар анадай болып тұрғанда білім ғылым ақылды қайтсын. Және де білім ғылым кедейге керегі жоқ таяқ. Бізді не қыласың? Ана сөздұғарлықтарға айт дейді. Оның өзгеменен ісі жоқ. Ана алдындағы шеуіндей болған жанның ойында ешбір қайғысы, мұңы болмаса керек.